Жергілікті диқандар елде тауар өңдейтін зауыттар ашуды сұрайды. Себебі өзіміз өсірген астық Өзбекстанға өгуге жіберіледі екен. Оның үстіне сол өнімді көрші елден 3 есе қымбат бағамен қайта сатып аламыз. Өзекті мәселені аграрийлер үкімет басшысы Әлихан Смайыловпен кездесу барысында айтты. Толығырақ келесі бейнематериалда. Өңірде 5 жыл ішінде сүт өндірісі 30%-ға, ал оны қайта өңдеу 57%-ға өсті. Бұл жақсы көрсеткіш. Алған беттен қайтпау керек. Ал мемлекет өз кезегінде фермерлерді қаржыландыру мәселелері бойынша жұмысты жалғастырады, деді премьер-министр. Үкімет басшысы облыста салынып жатқан тауарлы сүт фермаларының құрылыс қарқынына оң бағасын берді. Өткен жылы өңірде 8 тауарлы сүт фермасы іске қосылды. Келесі жылы тағы 10-ын салуды жоспарлап отыр екенсіздер. Бұл өте маңызды бастама. Өйткені біз әлі де сүт өнімдерін импорттаймыз. Осы орайда өз-өзімізді толық қамтамасыз етуіміз керек. Үкімет тарапынан агроөнеркәсіпті қаржыландыру мәселесіне басымдық беріп отырмыз. Бізде ауыл шаруашылығындағы инвестициялар бойынша жақсы динамика бар. Бұл бағыттағы динамиканы күшейткіміз келеді. Қаржы тартуда да оң өзгеріс бар. Өткен жылы облыстың агросаласына 160 миллиард теңге инвестиция құйылған екен. Бұл барлық республика бойынша көрсеткіштің 4-тен 1 бөлігін құрайды. Ал бір ауыл шаруашылығы тауар өндірушісінің өнімділігі 5-те 3 миллион теңгеге дейін өсті. Ішкі жалпы өнім көлемі 895 миллиард теңгеге ұлғайған. Структура пассивных площадей в этом году будет представлена. Биыл 3 миллион гектар жерге дәнді дақылдар егіледі. Танаптарды әртараптандыру аясында майлы дақылдардың алқаптары 1 миллион гектарға дейін ұлғайтылады. Сіздің тапсырмаңыз бойынша әлеуметтік маңызы бар. Қарақұмық пен күнбағыстың алқабы 10 мың және 103 мың гектарға ұлғаяды. Іске асырылып жатқан жобалар жайлы да сөз болды. Таныстырылымнан кейін премьер-министр өңір аграрийлерімен кездесті. Астық істем серіктестігінің басшысы Сергей Звольский салық мәселесі жайындағы ұсынысын айтты. Ол Әлихан Смайыловтан бірыңғай аграрлық салық енгізуді сұрады. Айтуынша, қазіргі әдіс ауыл шаруашылық өндірушілер үшін тиімсіз. Бірыңғай аграрлық салық бұл әрине үлкен мәселе. Біз аталған сұрақты зерттеп жатырмыз. Идеяны жүзеге асыратын болсақ, салық жүктемесі ірі компаниялардан шағын компанияларға өте бастайды. Сондықтан да ұсақ фермерлерге салынатын салықтың күрт өсуіне жол бермеуіміз керек. Жергілікті шаруалар көпті толғандырған мәселе өңдеуші кәсіпорындардың жетіспеушілігі туралы да айтты. Диқандар өздері өсірген астықтың оны үгу үшін неліктен Өзбекстанға жіберіліп жатқанын түсінбейміз дейді. Оның үстіне сол өнімді көрші елден 3 есе қымбат бағамен қайта сатып алуға тура келеді. Мы сейчас продумываем меры. Өте орынды сұрақ. Біз қазір тауарларды өз елімізде өңдеу бойынша мәселені қарастырып жатырмыз. Сырт мемлекетке шығарған әрине тиімсіз. Бұл ретте тиісті шаралар қабылданады. Кездесу барысында ауыл шаруашылығын субсидиялау мәселелері де қозғалды. Үкімет басшысының сөзінше мемлекеттік қолдауға ие болу үшін әр аграрий нәтижелі жұмыс істеу керек. Субсидия үлестіру жүйесін өзгерту керек. Себебі мемлекеттік қолдау көрсетудің қазіргі әдісі тиімсіз. Бұл шешімді сіздермен бірге жүзеге асырамыз. Өнімділікті арттыру мәселесін жіті бақылауда ұстаймыз. Бердімұрат Баймұқан, Гүзел Закария, Александр Янцен, муниципалдық телеарна.